Мен қазір шыны ыдыс ішінде өсірілетін бөлме гүлдерінің жиынтығы флорариум әзірлемекшімін. Бұған дейін бірнеше ыдыста біз отырғызып көрген болатынбыз. Мына алдарыңызда бұған дейін дайындалған екі шағын флорариум бар. Бұл жолы мен ол ыдыстардан сәл үлкенірек көлемдегі екі шыны вазаны алып отырмын. Біздерге ең алдыменен қажетті құралдар жөнінде айтып өтсем. Әрине, ең алдымен сан түрлі гүлдер. Бұл гүлдердің қатарына суккуленттер тұқымдасына жататын, яғни шыны ыдыс ішінде өсуге қолайлы, жуан, қалың, етті жапырақты, су құюды аса көп талап етпейтін өсімдік түрлерін таңдап алдық. Оның бұл арада бірнеше түрі тұр. Қазір осылардың барлығы мен пайдаланбақшымын. Әрине, ең алдымен ыдысты дайындап аламыз. Ыдыс түбіне одан кейін міндетті түрде қиыршық тас. Бұл суды өзіне сіңіріп алу үшін қажет. Одан кейін суккуленттер өсіру үшін арнайы топырақ болады. Сондай топырақты алып отырмыз. Және ол топыраққа тау жыныстарының қосындысынан құрылған перлит және вермикулит екеуін қосып қолданамын. Бұл топырақтың қопсып тұруы үшін, өсімдіктердің шыны ыдыс ішінде жақсы демалуы үшін қажет. Әрине, дренаждың үстіне мен ағаш көмірін қоса пайдаланамын. Бұл біздің өсімдіктеріміз өсе бастаған уақытта құйылған судың ұзақ тұрып қалып, өсімдіктің шіріп кетпесі үшін қажет. Әрине, өсімдіктерді отырғыза бастаған уақытта бұл шағын әдемі бау-бақшаға айналуы үшін біздер әр түрлі әсемдегіш құралдарды пайдаланамыз. Оның ішінде түрлі түсті құм, түрлі түсті әр түрлі кристалдар мен минералдар және ең соңында бау-бақты әдемілеу үшін әр түрлі кішкентай бұйымдарды, кәдесі түрлерін қоса қабат қолданатын боламыз. Мен бұл арада бір нәрсені ескерте кеткім келеді. Суккуленттер тұқымдасына жататын кейбір өсімдіктер өте нәзік, қолға ұстай бастағаннан оның бір жапырақтары түсіп қалып отыруы мүмкін. Ондай жағдайда біз оларды ешқандай да лақтырып тастамаймыз. Мына арадағы ыдысты байқасаңыздар, осындай түрлі жағдайда түсіп қалған бір-бір жапырақты топырақ ішіне отырғызып қоятын болсақ, әрине топырақ шағын азғантай ғана болады. Суды өте көп мөлшерде мүлдем құюға болмайды. Отырғызатын болсақ, олар міндетті түрде ары қарай көктеп өсіп шығады. Біздер енді флорариумды жасауға кірісеміз. Екі шыны құмыраға қиыршық тасты салып қойдым. Бұл тастың не өте көп мөлшерде, не аз мөлшерде емес, белгілі бір ретпен салынғанын қадағалаған жөн. Егер өте көп мөлшерде салынып қойса, флорариум дайын болғаннан кейін топырақтың сыртына шығып, көрініп, әсемдігіне нұсқан келуі мүмкін. Енді мен арнайы өзіміздің топырағымды саламын. Одан бұрын мына қиыршық тастың үстіне көмір қалдықтарын араластырып, себелеп арасына қосамын. Бұл біздің құйылған судың ұзақ тұрып қалып, топырақты шірітіп жібермесі үшін қажет. Ыдыс түбіне салынған тасқа көмір үгінділері араластырылды. Енді мен топырақты салмас бұрын топырағыма жоғарыда айтқан перлит және вермикулит екеуін араластырып аламын. Бұл топырақтың жақсы қопсып тұруы үшін қажет. Міне топырақты мен араластырып дайындау үстіндемін. Енді әбден араластырып болғаннан соң өзімнің дайындап болған ыдыстарыма салам. Екі ыдысты да топырақты дайындап әзірлеп қойдым. Енді түрлі түсті құмды алып, флорариум әдемі болып көрінуі үшін түрлі түсті құмды жиектеп қана салып шығамын.
Бұл түрлі түсті құм өсімдіктердің жақсы өсуіне еш зиян тигізбейді. Біз оған өз тәжірибемізде көзіміз жетті. Топырақтың жиегіне бір ғана жасыл түсті құмды құйып дайындап қойдым. Енді өсімдіктерді отырғызуға дайындаймын. Түрлі түсті құмды қазір жұмыс барысында тағы да қолданатын боламын. Міне дайындап қойдым. Қазір отырғызуды бастаймын. Міне өздеріңіз байқап отырғандай, біздің флорариум дайын болды. Әр шыны ыдысқа 7 түрлі гүлден отырғызылды. Бұлардың қай-қайсысы да осы флорариумда шыны ыдыстың ішінде өсіруге лайықты гүлдер, көп суаруды қажет етпейді. Флорариумымыз әдемі болып шығу үшін түрлі түсті әшекей бұйымдарды, түрлі түсті құмды, кристалл, минералдарды пайдаландық. Флорариум жасау барысында түрлі түсті құмды салып отыру үшін кішкене қасық, жапырақ бетіне, гүлдің бетіне түскен топырақтар тазалап отыру үшін қылқалам, суретші қылқаламы суарып отыру үшін, әр гүлдің түбіне жайлап кішкентайдан су құйып отыру үшін назаттарды пайдаландық. Бұл флорариумдағы гүлдер әлі кішкентай, жаңа ғана отырғызылғандықтан бір пайдалысы бұлар жайлап өседі, өскен сайын әдемілене түседі. Мөлшерден тыс суды көп құймау керектігін ескеру қажет. Әдемілік көптік етпейді. Біздің флорариумдарымыз жер бетіндегі әсемдікті бір шыны ыдыстың ішінде көрсете алады.